Жолда жүрген кезде міне қарап отырасыздар. Нағыз жол беру керек, бірақ енді жол бермей қалуы мүмкін. Мына жерде мен полоса ауыстырып жатырмын. Поворотный жағымда осылай ауысам. Көлік жүргізгенде сіз өте сақ болуыңыз керек, мұқият болуыңыз керек. Жан-жағыңызға қарап отыруыңыз керек. Енді мынандай жағдайда сіз бағдаршамның сигналымен бұл жерде сіз жүресіз. Енді жүрісті бастыра алдым, бұл жерде енді қауіп ондай жоқ енді. Бірақ бүйтіп келе жатқан кезде қараңыз, міне бағдаршамға, міне қиылысқа келе жатқан кезде міндетті түрде міне мына жүргізушілерге қарайсыз, көзіңізді саласыз. Солға бұрылады бұл жүргізушілер. Сізге жол береді, но кейде жол бермей үлгерем деп ойлап қалады, бірақ үлгермей жатады. Сол кезде тежейтін жағдай болып қалады. Түсінікті ғой, иә? Міне автобус шығып жатыр, мен соны бақылап отыруым керек. Жол беріп жіберуім керек қажет болса автобусқа, аялдамадан шыққан кезде. Бірақ ол өзінің жолағына сияды, сол үшін мен оған жол бермей осылай өттім. Бірақ байқап отыруым керек, біліп отыруым керек. Міне осылай мына жүргізушіге тежеп жатқан кезде сіз де тежеп бастайсыз. Мына жерде реттелетін жаяу жүрген өткелі бар екен. Алдыңызда. Барлық жағдайды бақылап отырасыз. Мына жүргізуші қазір жолақ ауыстыратын. Мен жолағыма түседі. Сол үшін мен енді байқап өтуім керек. Тезірек жүріп кетуім керек. Ол тезірек мен жолағыма түсу үшін. Мен онымен қатарласып, мешет етіп жүрмеуім керек. Я қалуым керек, я одан озуым керек, та? Міне бағдаршамда қазір қызыл жанып тұрғанын көрдім, мен газды баспаймын. Жай өзі көлік инерциямен бар жатыр. Жақындаған кезде қазір тежегіш басаймын. Міне осы кезде тежегіш басып бастап жатырмын. Жай плавно осылай тоқтаймын. Өзімнің полосаммен келе жатырмын. Басқа полосаға өтіп жатқан жоқпын. Түсінікті ма? Көлікті былай қисалаңдатып жүрген жоқпын, тек тіпке өзімнің полосаммен жүріп келе жатырмын. Мына екі жолақтағылар қазір, мына сол жағымызда екі жолақтар, олар солға бұрылады, кері бұрылады, солға бұрылады. Бұл жерде мына қиылыста солға бұрылу мысалы ұзақ, себебі мына қиылыс үлкен. Қазір сіздерге айтамын мына жағдайларды. Жолда басқа жүргізушілердің давлениесін көтеріп, солай жүрмеу керек. Жолда бір-бірімізге мәдениетті қарауымыз керек. Қараңыздар қазір. Қиылысқа келе жатыр. Қиылыстан өтеміз. Міне мына жүргізушілер солға бұрылайын деп тұр, олар бізге жол береді. Бірақ сонда да қарап отыруымыз керек. Міне мен жол кішкене мына жерде тегіс емес болған соң жылдамдығымды қатты асырмай мына оң жақ жолақпен келе жатыр. Мына жүргізуші шығып жатқанын бәрін байқап отыр ғой. Алдымызда светофорда қызыл жанып тұрғанын. Осылай келе жатқан кезде міне қараңыздар. Солға поворотный жағамын. Мен жолға ауыстырғым келеді. Жағып жүріп келе жатырмын міне. Тіке мен ауыстырған жоқпын әлі. Айнаға қарап келе жатырмын. Маған неудобно. Қасымда көлік бар әлі. Сол үшін айнаға қарап жатқан жоқпын. Мен ана шығайын деп жатқан барлық машинаны байқап келе жатырмын. Міне енді қауіпсіз екеніне көз жеткізіп мен ауыстым. Осы кезде поворотникті өшіремін. Мына жақтан мен тағы солға жолақ ауыстырғым келеді. Поворотник жағып айнаға қарап ауысам. Қауіпсіз екеніне көз жеткіздім. Қиылыста бағдаршамда қызыл жанып тұр, мен газды басып отқан жоқпын, мен тежегішті ғана басам қазір. Міне жақындаған кезде тежегішті басам. Яғни көліктің мен алдында берген жылдамдықпен келе жатырмын. Осылай сіз түсініп, полный айдауыңыз керек та. Жолқынып, сілкініп, олай айдап отыруға болмайды. Резко жолқынып тоқтап, жолқынып жүріп, барынша плавно қозғаласыз. Байыппен, жаймен, қозғалғанда да, тежегенде де. Жаймен деген ол өте жай жылдамдықпен жүру деген емес. Именно со жасалатын іс-әрекеттерді тежеуді байыппен тежеу керек. Газды басып жылдамдық алғанда да байыппен. Міне мен мына көлікті өткіземін. Көрдіңіздер ме? Бұл үлгергісі келіп келе жатыр. Мен
оны өткізіп жібердім. Ал енді мен сол жерде қарамай атып шығатын болсам, ол үлкен жылдамдықпен келіп маған соғады, тоқтап үлгере алмай қалады. Мына жерде мен тағы да жолақ ауыстырамын, міне. Ананы көрдім мен жолақ ауыстырып жатқанын. Сол үшін мен газды басып атып шыққан жоқпын. Мына қиын неде? Қиын емес енді, бұл жерде де қосымша секция бар. Осы жерде біз қазір солға бұрыламыз. Көлік көп просто. Көлік көп. Кептелісте жүріп та қазір. Жай жүріп отырасыз, потому что қазір уже алдымызда кептеліс. Көлік көп енді. Қазір солға бұру үшін міне асықпай осылай бұрыламыз. Енді жолақ ауыстырғым келсе, мысалы мен оңға. Онда бұл жерде мен енді сұрауым керек болады көрші жүргізушілерден. Мынаны сіздер ойлап отқан шығарсыздар, тақап алды деп. Мен тақап алған жоқпын. Менде нормальный дистанция тұр, жақсы. Просто мына телефоннан көрінеді солай. Қатты тақап алғандай болды. Просто мына видеодан көрінеді солай, қатты тақап алғандай болды. Осылай барлық жағдайды бақылап отырсыздар. Міне мынаның артында қызыл жанып тұр, значит бұл тежегішті басып отыр деген сөз. Мен де басуым керек сол кезде. Түсінікті ма? Плюс мен мына артыма, жан-жағыма қарап отыруым керек. Оны ешкім никто не отменял оны. Яғни бүкіл жерді бақылап отыруды, әрине оны қалдырмау керек. Міндетті түрде бақылап отыру керек. Осылай енді солға бұрылу осындай тар жолдарда қиын болғанда ұзақта енді кептелісте осылай бұрыласыз. Мына жерде қосымша секция бар бағдаршамда, бірақ соның өзіне үлгермей тұр, көрдіңіз ба? Көлік көп болғасын. Қазір енді келесісіне үлгереміз, бұйырса. Мына қиылыстағы знактарға бәріне мән бересіз. Сразу ана алыстан келіп жатып, бәріне мән беріп отырасыз. Знактарға, бағдаршам сигналына. Бағдаршам сигналына қасына келіп, жолқынып тоқтап, сілкініп жүріп, ондай жасамаймыз. Барлығын байыппен. Маневрлардың барлығы аккуратны жасау керек. Қауіпті маневр. Мына қиылыс бізде қазір қауіпті жер болады. Енді қиылыстан біз солға бұрылған кезде өте мұқият тіке жүретін көліктерге жол беріп жүреміз. Қарсы бағыттан келе жатқандарға. Бұл жерде біз міне қосымша секцияны күтпей шыға беруімізге болады. Мына жерде қосымша секция жанбай тұрып шыға берсек те болады. Мүмкіндік болса бұрылып кетуге болады. Бірақ енді әзірге мүмкіндік жоқ. Алдымызда жүргізушілер тұр. Олар мүмкіндік болса бұрылады. Болмаса сол қосымша секцияның сигналы кезінде, қосымша секция жанған кезде бұрылып үлгереміз. Жолдар тар көріп отырсыздар. Қосымша секцияға үлгеріп жатырмыз, біз қараңыз. Бұл кезде енді алаңсыз бұрыла бересіз, жан-жағыңызға қарап қойып. Әйтеуір, қосымша секциямен бұрылу қиын емес. Міне мына односторонний жолға түсейін мен. Односторонний жол, міне қараңыз. Мына жол бүкіл ені бойынша односторонний, яғни бір ғана бағыт, басқа бағыт жоқ мына жолда. Түсінікті ғой, осылай қарсы бағыт жоқ сізде. Енді сіз осы жолда оңға бұрылатын болсаңыз, осы жолақпен бұрыласыз, осы полосамен. Міне осы жерден бұрыласыз. Ал енді солға бұрылатын болсаңыз, онда сол жақ полосамен жүресіз.